Мен негізі Шымкентке қыдырып келген адам. Айтпашы деп еді, бірақ айтайын. Бажам піштірілген 40-қа кеп. Соның тойына келсем құттықтап. Тойдан бір күн бұрын келіп қойыппын. Содан тойға дайындық арқа жарқа болып жатыр. Бажам айтты, ол жерге сен қонақ бөлмеге барып демала берсей, пилинг шақырып қойдым. Даймонд деген жердің қыздары келеді, тап таза, тып типыл қылып жалтыратып беріп кетеді деді. Ой, атаң келеді да, қаншама кісі жүр, пилинг қалай болады екен деп қонақ бөлмеге бардым. Сонымен тұрдым да, құрсын жасатсам, жасатып алайын пилинг деп. Голый шешім тастап, жаңағы түрсиім ылғал болып қалған дәрет алғаннан кейін. Кепсін деп люстраға іліп қойғам. Сөйтіп жатыр едім, екі қыз келді, сары перчатка киіп алған, қолдарында пылесос. Содан сасқалақтап атып тұрдым. Мынау да салаң ете қалды сол моментте. Ана екі қыз шошып, а деп қашып кетті. Сөйтіп, ойбай ұят болды, ойбай ұят болды деп түрсиімді алып жатқанмын столға мініп. Сөйтсем, енем кіріп келді. Енем кіріп келді да шалқасынан құлады ғой. Сөйтіп, ені өліп жатыр ғой, жаңа клининг шақырған екен ғой, пилинг емес. Үй жинайтындар. Шымкентте номер 1 Даймонд деген клининг жасайтын жер екен ғой. Бәсе, бажам айтып қоймайды, Нұржан Төлімдиев шақыратын қыздар ғой деп. Ойбай, Нұрекең де ұрады екен ғой, пилинг деп қоямын жаңа. Сөйтсем, клининг екен ғой, атаңа. Ұят болып жатыр мына бажамнан, енемнен қаншама халық.